Бүгін Астанада Орталық Азиядағы қауіпсіздік мәселесіне қатысты маңызды бастамалар талқыланды. Еліміздің заң шығарушы орган өкілдері Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан және Ауғанстаннан келген әріптестерімен бірге терроризм және есірткі тасымалына қатысты түйткілдерді ортаға салды. Сондай-ақ Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесі тарапынан тұрақтылыққа қатысты ұтымды ұсыныстар қаралды. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Орталық Азия елдері қай кездеде тұрақтылық пен тату тірлікке мән береді. Құрлықтың өзге бөлігінде қырғи қабақ соғыстан көз ашпай келе жатқан мемлекеттер бар. Бұл тұрғыда аймақтың үлгі бола алатынын аузы дуалы сарапшылар мойындайды. Әсіресе халықаралық қауымдастық алдында биік мінберлерден Қазақстан көтеріп жүрген бастамалардың орны бөлек. Вклад Казахстана в работу АДКБ на протяжении этих ұжымдық қауіпсіздік ұйымының 25 жылдығы мен парламентарлық ассамблеяның 10 жылдығы қарсаңында келелі кездесу өтіп жатыр. Бұл жиынның Қазақстанда ұйымдастырылуы тегін емес. Себебі қазақ елі үнемі оң бастамаларды көтеріп, ілкімді істерге ұйытқы болып келеді. Қазақстан парламенті Азиядағы ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңес аясында халықаралық қауіпсіздік мәселесіне ерекше екпін береді. Заң шығарушы орган тәуелсіздік жылдары ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы шеңберінде 37 келісімді бекітіп күшіне енгізді. Сол секілді Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында көптеген халықаралық құжаттың қабылдануына да ықпал етті. Терроризммен күреске бағытталған халықаралық құжаттар бар. Қазір олардың саны 20-ға жуықтайды. Біріккен Ұлттар ұйымының қарарына сәйкес олар нәтижесін беріп отыр. Орталық Азия елдерінде осы құжаттардың бірнеше түрі бекітілген. Ішкі тұрақтылықтың орнауына шекаралас жатқан мемлекеттер де тікелей әсер етеді. Сондықтан еліміз Қырғызстанмен, Өзбекстандағы және Түркменстанмен Ресейдегі қауіпсіздік шараларын назарда ұстап, оны одан әрі бекемдеуге зор үлес қосты. Ал әрідегі Ауғанстанға гуманитарлық һәм экономикалық тұрғыда көрсеткен қолдауы ауқымды. Қазақстан Ауғанстандағы жағдайды тұрақтандыру жолында маңызды рөл атқарады. Әсіресе Нұрсұлтан Назарбаевтың беделі жоғары. Себебі ол Орталық Азиядағы елдердің әрқайсысына тікелей ықпал ете алады. Қазақская республика. Қазақ елі Орталық Азия аймағында жетекші күшке ие. Ал Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болуы әлемдік қауымдастықтың аймаққа деген айрықша назарын аудартты. Аймақтың қауіпсіздігі тұрақты болғанымен экстремистік әрекетке қарсы іс-қимыл әлі де болса күшейтілуі тиіс. Себебі лаңкестік ұйымдардың арбауына түсіп, қоғамға зор зардабын тигізіп жүрген содырлар арасында Орталық Азия елдерінің азаматтары да кездеседі. Қазақстан аймақтық үдерістерге белсенді қатысады. Мысалы, бұған дейін өткен Алматы процесінде көші-қон және босқындар мәселесі қаралды. Осыданы Қазақстан билігінің Орталық Азиядағы мәселелерге көңіл бөлетінін байқауға болады. Кеңес соңында қатысушылар Орталық Азиядағы қауіпсіздікті бірге нығайтып, жауапкершілік жүгін жұмыла көтеруге келісті. Парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының парламенттік ассамблеясына жүктелген мақсат міндеті ауқымды деді. Яғни тараптар заңнамалық тұрғыда нәтижелі жұмыс істеуі қажет. Ал еліміз Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде Орталық Азиядағы күрделі мәселелерге әлем назарын аударта бермек. Рауан Мыңбаев, Өмірбек Әзімов, хабар 24.